Қайырлы кеш, НТР каналында яңалықтар тапшыруы студияда Гүлия Ниғматуллина бүгінгі шығарылышының түп темалары. Шәһәр көзге көрініп өзгере. Шәһәр біздің бек мотор, бек біз сыйынабыз. Түбән Камада Менделеев бульвары барлыққа келешек. Исән сау жеңу білен қойтсыннар. Тоғын 8 кіші контракт бойынша отанны соқларға кетті. Уақытлыша оңайсызлықлар. Шәһәр бойынша жылық шілтерлерін гидравлик сынау бара. Яңа сезонның яңалықлары. Театр бізге режиссер. Кирге тиеш алат ясе, ол мене ишин башларга тиеш инде. Биз аны кабул итебиз бүгүнкү сыкындарына. Туфан Миңнуллин театры тамашачыларын спектакльдерге чакыра. Быйыл Түбән Камада Менделеев бульвары ачылачак. Яңы иҗтимагый киңлек хәрәкәт итү өчен уңайлы шәһәр проекты буенча төзелә. Чаралар республика бюджетыннан бульвар шартлы рәвештә 2 өлешкә бүленә. Аларны аллея тоташтырачак. Шинчылар проспекты янында төп мәйдан, Бызов базары янында сәүдә өчен урын. Шулай ук 2 мәктәпне һәм экология биология үзәген берләштерүче химиком яңа белем бирү пространствосы булдырылачак. Бүген Түбән Камада эш барышы белән таныштым. Здесь вот маст будет стоять такой, с гирляндой. А по основным дорогам ничего нет? Думаешь, достаточно будет это освещение, да? Да. Түбән Кама мэры Менделеев урамында бара торган цикленру ишлері барышы белән танышам. Яңа бульвар Шинчылар проспектыннан башлана. Хәзер ишчеләр брусчатка җәйләр, әлеге мәйданчыкта скамьялар, тоганнар һәм башка арт объектлар урнаштырачаклар. Шәһәрдәшләр булачак үзгәрешләргә шат. Шәһәр безнең бик матур, бик без сыйныйбыз. Ремонт бара, бик яхшы. Шәһәр матур булсын. Яңа бульвар шартлы рәвештә 2 өлешкә бүленә. Шинчылар проспекты янында төп мәйдан, Бызов базары янында сәүдә өчен урын. Бердә иске павильоннарны сүтеп, алар урынына яңа заманча тукталышлар урнаштыру планга кертелгән. Шулай ук ремонт кысаларында 2 мәктәпне һәм экология биология үзәген берләштерүче химиком яңа белем бирү пространствосы булдырылачак. Бульварны дәвам итәргә Бызов урамына, бул инде Бызов бульвары булыр дип ниятләп торабыз. Бу инде 35-нче һәм 7-нче мәктәп кысаларында эшләнер дип планлаштырабыз. Менә шушы урамнан чыгып китеп, Бызов урамына чыгарга ниятлибез инде. Шулай ук. Монда инде шушы эшләгәндә менә шул җирлек башлыгы белән сөйләштек. Машина кую урыннарын карап, кешегә уңайсызланды. Түгел, уңайлы булган мөхитне тудыру. Шуңа күрә бу безнең максатыбыз. Шуңа күрә бу юнәлешне инде 2-нче елларга дәвам итәргә торабыз. Шуңа күрә һәр бер эшне инде кешеләр белән сөйләшеп алдан башлыйбыз. Әлбәттә, инде монда уртак юнәлешне табып, шәһәребез тагын да уңайлы, тагын да яшәр өчен матур итеп эшләргә, эшне дәвам итәргә планлаштырабыз. Планлаштырылган эшләр 80%-ка башкарылган. Яңа бульварны шәһәр көнендә ашырырга ниятлиләр. 21 сентябрьдә шәһәрдәшләр белән бергәләп яңа аллеяга агач куак утырту да каралган. Бүтән шәһәр буенча булмаячак. 15 сентябрьга кадәр барлык йортларда һәм учреждениеларда кайнар су бирүне туктаталар. Вакытлыча уңайсызлыкларның сәбәбе жыллык челтәрләрен гидравлик сынау. Бу хакта шәһәр администрациясының матбугат хезмәте хәбәр итә. Моңа кадәр кайнар су айрым адресларга гына кагыла иде. Тагын 8 кеше контракт буенча ватанны сакларга китте. Ил сакчылары төрле хәрби округ бүлекчәләрендә хезмәт итәчәк. Шулай ук махсус операцияда катнашачак. Аларны озатырга хәрби комиссар, туганнары, якыннары килә. Солдатлар сөйләвенчә, күпләре әтиләре, дуслары, абыйлары артыннан китә. Җиңүгә үз өлешләрен кертергә телиләр. Алар арасында 2 чит ил гражданины һәм хатын-кыз да бар. Ул медицина хезмәткәре. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең WhatsApp номеры 89179076077.
Туфан Миңнулин исемендегі Түбән Кама Татар Дәулет Драма Театр артистлары тамашашыға «Гүргүри қызын» бире спектаклін тәқдим етті. Труппа 36-шы сезонын башлады. Бұйылғы яңалықларының бірсі – яңа режиссер белгіленім. Лилия Ахметова Фәрик Бекчентаевның оқушысы. Есіңізге түсірем, әлігі вазифаны 1989 жылдан берлі Рүстәм Ғалиев башқарды. Хәзір ол директор болып ішлейшек Татарстанның мәдәниет қызметкері, халық артисті НТР 24 каналына берген интервьюсын тыңларға тәқдим етем. 36-шы театраль сезонына башлап жібердік, шылай бит. Әле. Сезон ашып жібердік Туфан жағында, Туфаның туған ауылында. Күндіз бек зор бәйрем болды, кешке спектакль ойнадық. Сондай моторлықлар ішінде зор еттіріп, сезонымызды жылда традицияға бәйлеп ашып жібердік. Енді келіп мында да біздің шәһәрімізде де моторлық болсын деп, өзі біздің 36-шы сезонды бүгін ашып жібереміз. Хәм енді нендейдер өзімізде 35 жылдыққа шушы Юңбақта ясыйбыз, шушы күндеріне кешірген күндеріміз. Міне сондай рақ. Нендей яңалықлар білен яңа шырға кіресіз? Біріншісі яңалықларының бірісі 2-3 репертуар. Репертуар Туфан Миңнулин қойыла. Тағын «Яңа Туфан», «Әнелер қан бәбелер». Екіншісі «Аманулла» қойыла, әліпті артистлері, комедия. Анарысын театр турында кино түшірілі. Театрға бағыштанған 35 жылдыққа бойынды, жай бойына түшірілді. Қазір үшілер ашуының үстінде, біздің тарихыбыз, біздің артистларыбыз турында. Язмышым, менім язмышым, шушы театрға бағыштанған ғымыр турында. Әнәрісін тағын бір яңалық болырға тұра біздің театрымызға режиссер келерге тейш алға тілесе, ол мені үшін башларға тейшінді. Біз әні қабыл етеріміз бүгінгісі күндеріне Лилия ол, біздің өзі біздің татар қызы, әлмет қызы, тек таяқлары білен деп тұра біз енді келіп, үштеп, кете алса, мегай бәл болыр еді. Мені шынды ойлар ішінде бүгін басып тұра біз. Ең зұр жаңалық Туфан Миңнулин есіміндегі «Заман қыңғырауы» деп аталған фестиваль. Бұл енді біздің үшін бек зұр фестиваль болашақ. Мұнда бүтін Россия фестивалі деп аталашақ. Мұнда бек көп театрлар қатнашашақ. Бұл Туфан Миңнулин әсерлеріне бағыштанған татар, башқыр дүниясы, римбор дүниясы. Мұқайда Туфан Миңнулин әсерлері ойналған, дәрі шет тілдерді де ойналған орындар бар. Мұнда шуларының барсын бірге топлап, бұл Заман драматургиясына бағыштанған фестиваль. Біріншісін алымына біз баштап жібереміз, именно Туфан Миңнулин әсерлеріне бағыштанған. Бұл барашақ біздің шәкәріміз бұлынша. Үш неде яштар театры, өзі біздің жәлейін, анарадың техникі, анар өзі бізде екі залда барашақ. Камал театрында ойналашақ, хәм Туфанның туған жері қамы тамағында. Тағын бұйылғы сезонның яңалығы деп, ол күзлері нашар күрішілер үшін ұйыштырыла тұрған спектакльлерінде әйтірге керектір деп өлем. Шылай ма? Біз әлбетті, біз түрлі формулар. Мұнда бетінді қазір теге бір түрлігіне яшап жатып болмай. Мұнда біз түрлі формулар іздейбіз. Біз түрлі жақтан, түрлі шай келіп қарайбіз. Шынкет бүгінгі сүкінде тамашашыны өзегіз білесіз, аны тарту театрға. О, бек зор әйбірлерінің бірсі. Міне бұл тефлі комментарийлы спектакльлерді шулайық татар тілінде болаңлаумыша? Әйе, бар тек татар тілінде ғана болашақ. Әйе, татар тілінде. Аның біз грантын ұттық, шушы грант бойынша біз өзі біздің бұл спектакльлерімізді көрсетешек біз. Анарысын міне шапы деген спектакль өз қартлар кәніне бағыштап келіп шыға. Аны дүртісі кәніне көрсетешек біз шапыны. Міне шымдай күз алында тұрған орындар бар. Әгір мұнда сейлесен, планлаштырған үштәрі біз театрының бек көп, екі зал үшілей. Шыңа көре, міне шушындай алда тұтқан орындары біз бар. Ижады юңышлар тілебіз сізге, хәм яңа сезон білен құтылебіз. Қай болсын, сізіне де бізге шақырып тұрабыз. Әгер сізге яңалық ұшаса, ейсе көрмей қолсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, Хамертенгі сәға толтыда қобатлап көрсетілі, шығарылышылар ВКонтакте шілттеріндегі Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бұл ғамнашылар, кешлеріңіз қайырлы өтсін.